Сәлематсыздар ма, қымбатты студенттер. Сіздермен бүгін біз үшінші зертханалық жұмысты орындаймыз. Тақырыбы тұрақты кернеу кезінде сызықты пассивті элементтер бар. Тізбектердің электрлік күйін зерттеу. Жұмыстың мақсаты ток қабылдағыштарының тізбектей параллель және аралас қосылысындағы электр тізбегінің жұмыс принципін талдау. Жалпы мәліметтер, жүктемелердің тізбекте қосылуы, 3:1 сурет бойынша схема, тізбекте жалғанған 3 резистор, олар арқылы бір ғана ток өтеді, кернеумен энергияға қосылған. Кішкене жалпы мәлімет, енді тізбек телімдерінің бірнеше элементтерін біреуімен алмастыру күрделі тізбектерді есептеуді жеңілдетуге мүмкіндік береді. Сондықтан электр тізбектерінің анализі параллельмен тізбекте қосылуларды нақты көрсету қажет. Сонымен қоса осындай қосылуларды өзара түрлендіре білу аса қажет. Тізбекте жалғанулар егер бірнеше резисторлар немесе энергия қабылдағыштар бір-бірінің соңынан тармақсыз жалғанса, мысал үшін, онда мұндай жалғанулар тізбектей деп аталады. Тізбектей жалғанған кезде элементтерде бір ғана ток жүретіні көрініп тұр. Тізбектей жалғанған элементтердің эквивалентті кедергісі әрбір элементтің кедергілерінің қосындысына тең, яғни формулада көрсетілген бәрі суретте резисторлардың тізбектей жалғанулары және оның эквиваленттік сұлбасы. Кедергілердің тізбектей қосылуы көрініп тұр суретте. Әрі қарай кедергіге кері шама өткізгіштік деп аталады. Си жүйесіндегі кедергінің негізгі бірлігі Ом, өткізгіштік Сименс СМ. Параллель жалғануда егер екі немесе одан да көп резисторлар түйінінің жұбына бірдей кернеуге қосылса, онда ондай қосылулар параллель деп аталады. Резистордың параллель қосылуы мұнда көрсетіліп тұр. Мысалы, схемада 3:2 резисторлар R1, R2, R3 параллель жалғанған бір кернеудің астында және кернеу көзіне қосылған Кирвофтың бірінші заңы бойынша қарастырылатын тізбек үшін кедергілердің параллель қосылуы бұл мұндағы тармақ өткізгіштігіне тең тізбектің жалпы өткізгіштігі тізбектің қуаты параллель қосылған резисторлардың эквиваленттік кедергісінің эквиваленттік өткізгіштік бойынша анықтайды. Ол әрбір элементтердің өткізгіштерінің қосындысына тең. Жалпы жағдайда формуласы көрініп тұр. Екі параллел қосылған резисторлар үшін, мысалы, резисторлар үшін бұл жерде жазылған тең тізбектей жалпы өткізгіштігі тізбектің жалпы қуаты. Егер тізбекте параллель жалғанған екі кедергі болса, онда немесе формуласында жазылып тұр, екі тармақтың тоғы ішінде 3:1 және 3:2 формулалары жалпы тоқ белгілі болса, ажыратқан жерде тоқты оңай анықтауға мүмкіндік туғызады. Енді ары қарай аралас жалғауларда резисторлардың аралас қосылуы деп аталады. Олардың тізбектей және параллель жалғанған байланысын атайды. Мысал ретінде 5-ші суреттегі схеманы қарастырайық. Схемада бәрі көрініп тұр. Резисторлардың аралас қосылуы және оған эквивалент схемасы. R4 және R5 кедергілері бар тармақтар параллель жалғанған. Оларды бір эквивалентті тармақпен алмастыруға болады. Бұл жерде енді
Сізбекте жаңа 2-3-ке 3 курс төлтір, а суреті кейбір кедергілері параллел, кейбіреулері тізбекте жалғанған. Мұндай тізбектерді тоқтар, тізбектегі тоқтар 3-3 суретте көрсетілгендей тізбекті кезектеп жинақтау әдісімен есептелінеді. Мысал үшін тармақтағы берілген жаңағы нүктелер тармағымен параллель жалғанған, сондықтан бұл схеманың жалпы кедергісі мынаған тең. Енді көрініп тұр формулада. Ары қарай эквивалентті кедергіні есептеу схемасы, онда тізбектегі жалпы тоқ кернеу қалған тоқтар, мысалы үшін қуаттар балансы, кез келген электр тізбегінде қуат балансы болады. Энергия көздерінен мысалы үшін алынған қуат қосындысы әр қашан пайдаланылатын қуат қосындысына тең болады. Немесе егер электроқозғаушы көзінің бағытымен тоқ сәйкес келмесе, онда қозғалтқыш режимінде істеп, қуатты теріс мәнмен алынады. Жұмыстың мазмұны тармақталған және тармақталмаған электр тізбектерінің схемаларын жинау, тұрақты кернеу желісіне кернеу және тоқ мәндерін қосып, тік және жанама тізбен өлшеулер жүргізу, аясты тұтынатын қуатты өлшеу, тәжірибелік берілгендермен қуат балансын тексеру, жұмысты орындауға нұсқау, зертханалық жұмысты орындау үшін тармақталған және тармақталмаған электр тізбектерінің схемаларын жинау қажет. Мысал үшін бірінші схемада суретте 3-4, 3-5, 3-6 біріншіде тоқ қабылдағыштарын тізбектей жалғағандағы электр тізбектерін зерттеу, екіншіде тоқ қабылдағыштарын параллель жалғағандағы электр тізбектерін зерттеу схемасы, үшінші аралас типті тізбекті зерттеу схемасы, кернеу және кедергі көздерінің мәндері өз бетінше алынады, ұсынылған интервал кернеу 100-ден 1000 вольтқа дейін, аралығындағы реостат кедергісі 50 мен 500 ом аралығында тізбекті жинақтағаннан кейін тәжірибе жүргізуді бастайды. Кернеу мен тоқтың тура және жанама әдіспен есептелген нәтижелері 3-1, 3-2, 3-3 кестелеріне енгізіледі. Тоқ қабылдағыштарын тізбектей жалғағандағы электр тізбектерін есептеу мен мүшелердің нәтижесі, мысал үшін бекітілген жеріне мәндерін жазады, тәжірибе нәтижесі турада берілген мән, жанамада есептелініп алынғандарын толығымен толтырып жазады. Тоқ қабылдағыштарын параллель жалғағандағы электр тізбектерін есептеу мен мүшелердің нәтижесі, 3-3-те пассивті элементтерді аралас жалғағандағы тізбектерді есептеу мен мүшелердің нәтижесі. Ол да осы үшеу де бірдей, тек тізбектей параллел аралас үшеуі үш түрде болады. Тізбектегі тоқпен кернеуді жанама әдіспен анықтағанды ом заңын қолданады. Тізбектің эквивалентті кедергісіне мына формула анықталады. Тізбектегі қуат туындысы ретінде анықталады. Яғни қуат тең тоқпенен кернеуге қуат балансы тәжірибелік тексеру нәтижесі әр тізбек үшін кесте түрінде көрсетілген. Кесте 3-4 кестесінде ондағы қуат жүктемемен тұтынылатын қуат және қуат балансын тексергенде қателік. Қуат балансын тәжірибелік тексеру 3-4 кесте. Electronic Workbench программасының жұмыс барысы, біз бірінші жұмыста айтып кеттік, Electronic Workbench программасында бүкіл жаңағы несімен таныстырып кеттік, таныстырылды алғашқы зертханалық жұмыс болғаннан кейін, кейінгі неде ол бірінші жұмыстағы 14 пиктограмма әрқашанда біздің жұмысымызда кездесіп отырады. Оны білмесек, жұмыс істеу ары қарай мүмкін емес деп айтуға да болады.
берілген схемаға сәйкес пиктограмма қатарынан элементтерді таңдап, бір-бірімен жалғап, номиналдарын қойып шығу керек. Енді бәрі айтылған бұл жерде зертханалық жұмысты қара деп отыр бірінші, екінші жоғарыдағы виртуальды тәжірибелер үшін электр тізбектерінің схемалары 3-те 4, 3-те 5, 3-те 6 суреттерінде көрсетілген. Мысал үшін енді бұнда қарап отырса контур, контурды енді контур дегеніміз не деп жазылған бұнда? Контур толық ол енді лекциядан дәрісте өтіледі, дәрісте айтылады бәрі. Контурдың не екені, қалай істелінетінін түгелі ом заңының жаңа схемалары, енді оны физикада да өтіп кетті. Физикада өтіп кеткендік соншалықты ол қанша дегенмен білулеріңіз сіздердің міндетті түрде. Мысал үшін суретте тағы тізбектің учаскесі көрсетілген. Мысал үшін физикадан өтіп кетті белгілі кедергіде кернеу шығыны учаскенің екі шетінің арасындағы потенциалдар айырымына тең. Соңғы формула жаңағы сол формуланың аумағындағы тоғы, мысал үшін бұл формулада электроқозғаушы күшінсіз электр тізбек аумағына аумағындағы ом заңы деп аталады. Электроқозғаушы күші бар, мысал үшін суретте көрсетілген бар тізбектің учаскесі көрсетілген. Мысал үшін фи а тең фи бға қосу тоқ пен кедергі алу электроқозғаушы күші деп не болмаса фи а мысал үшін алу фи б алынған электроқозғаушы күшіне күші тоқ пен кедергіге тең. Электр тізбегінде әртүрлі кедергісі бар бірнеше тұтынушылар болуы мүмкін. Генератордың сыртқы тізбегі R1, R2, R3 кедергілері бар үш энергия тұтынушыларынан тұрсынде кедергілері бірінің артынан бірі қосылған бәрінен бір тоқ өтеді. Тұтынушыларды тізбекке мұндай қосу тәсілі тізбекті қосу тәсілі деп аталады. Электр тізбегінің элементтерін қатарлап параллел қосуға да болады. Бұл қосу тәсілінде барлық элементтер бір кернеу астында болады, ал тоқтар әр түрлі болуы мүмкін. Кейбір жағдайда электр тізбектерінің бірнеше элементтері тізбекте қосылып, ал қалғандары қатарласып қосылуы мүмкін. Бұл жерде R1 және R2 кедергілері қаралып, мысал үшін қосылған, ал R3, R4 кедергілері тізбектеп жалғанған. Мұндай қосылулар аралас қосылу дейді. Аралас қосу дейміз. Күрделі тізбектерде тізбектердің әрбір тармағында біреу немесе бірнеше кедергілер электроқозғаушы күші болу, не электроқозғаушы күш болуы мүмкін. Үшіне үштен көп тармақтар қосылған жерде түйіндейді, электр схемаларында түйіндерді әріптермен, цифрлармен белгілейді. Суретте көрсетілген электр схемасы мысалы үшін 4-6 тармағы бар. Электр схемасының тоғының саны тармақтардың санына тең. Мысалы үшін Кирхофтың заңдарын қолдану үшін алдымен берілген схемалар электр тізбегінің тармақтарындағы тоқтардың оң шартты бағыттарын белгілеп алу керек. Осыдан кейін ғана Кирхофтың заңдарының теңдеулерін жазуға болады. Кирхофтың бірінші заңының теңдеулері тізбектің түйіндері үшін жазылады. Әдеттегідей түйінге ағып кірген тоқ оң болып, ал түйіннен шыққан тоқ теріс болып саналады. Бұл алдын ала белгісіз тоқтың бағыттары еркін алынады. Есепті шығарғаннан кейін белгілі болады. Кирхофтың бірінші заңын былай тұжырымдауға болады. Электр тізбектерінің түйініндегі тоқтардың алгебралық қосындысы нөлге тең. Кирхофтың бірінші заңы бойынша жазылған теңдеулердің түрі мысалы үшін А түйінінен, В түйінінен, С түйінінен болады. Бір электр тізбек N түйін болатын болса, онда N
bir dengeler ұйымдастыруға болады. Кирбовтың екінші заңында электр тізбегінің контурына жазылады. Көрсетілген суретте үш тәуелсіз контур бар. Кирбовтың екінші заңы бойынша теңдеуді жазғанда тізбектің контурын оңға қарай, сағат тілінің бағытына қарай, не болмаса солға қарай, сағат тіліне бағыттаса айналдыруға болады. Тізбектің барлық контурларында бір бағыт таңдаған жөн. Екінші заң бойынша теңдеу қарастырылғанда контурдың электроқозғаушы күштері теңдеудің бір жағына жазылса, ал контурдың кернеу шығындары сол теңдеудің екінші жағына жазылады. Электроқозғаушы күштің және тоқтың бағыттары контурды айналу бағытымен сәйкес келсе, онда электроқозғаушы күш пен кернеудің шығындары оң белгісімен жазылады. Мұнан кері жағдайда электроқозғаушы күш пен кернеудің шығындары теріс белгімен жазылады. Төменде, мысал үшін, төменде Кирбовтың екінші заңы бойынша көрсетілген схема үшін жазылған деңгейлер көрсетілген. Ол енді лекцияда өтіледі. Лекцияда ағай бәрін сіздерге түсіндіреді деп ойлаймын.